сәлеметсіздер ме балалар ә, бүгінгі видеомызда пропорция пропорцияның негізгі қасиетті деп аталатын бір де төртінші тақырып алтыншы сыныптың ә, осы бірде төртінші тақырыбын айтатын боламын түсіндіретін боламын сіздерге ә, пропорция пропорцияның негізгі қасиеті пропорция дегеніміз бұның алдыңғы бұ, бұ, осының алдыңғы сабақта біз нені өткен болатынбыз қатынас тақырыбын өткен болатынбыз ә, бүгінгі пропорция тақырыбы соған байланысты Ә, пропорция дегеніміз не өзі пропорция дегеніміз бір бі, бір біріне тең қатынастарды айтамыз например мінекей ә, б ның ә, б ның аға қатынасы және какой то бір д ның қатынасы деп айтсақ міне екеуі бір біріне тең болса осыны біз пропорция деп айтамыз міне осы теңдікті пропорция. например өзіміз пропорция құрып көрейік иә Ә, кез келген бір біріне тең пропорция аламыз например мен былай алсам болады например мен 24 төрт бөлінген төрт жиырма төртті төртке бөлсек бізде шығады алты шығады иә сол секілді мен мына жаққа шығатын кез келген бір пропорция құрамын яғни 36 алты отыз алты бөлінген алты отыз алтыны алтыға бөлсем тоже бізде алты шығады бізде ана мәні алты тең алты осындай бір біріне тең екі қатынасты біз пропорция деп атаймыз түсінікті ма балалар бір біріне тең қатынас пропорция деп атаймыз міне мына жерде жазылып тұр өздеріңіз оқып жаттап алыңыздар ортасында тұрған мүшелерді ортаңғы мүше мына екі, екі шетінде тұрған мүшелерді шеткі мүшелер деп айтады екенбіз сосын жаңағы біздің пропорциямыздың бір бір белгісіз мүшесін табу деген есептер келеді түсінікті ма мына жерде мысалы адан б тең с дан деген осындай бір не болсын например бізге мынау белгісіз болсын например мынаны табу керек болса бізге бұны былай табамыз қараңыздар д тең бөлшек сызық сызамыз одан кейін былай жасаймыз қараңыздар д ға мынандай қарама қарсы тұрған мына икс сызамыз да мына ұшында тұрған а ны бөлшектің бөліміне жазамыз да ал мына екеуін б мен с ны бөлшектің алымына көбейтіп жазып қоямыз б көбейтілген с деп осылайша біз пропорцияның белгісіз мүшесін табамыз енді бұған есептер берілген кітаптың өздерінде қазір мен сіздерге көрсетемін например жиырма жет есепте пропорцияның белгісіз мүшесін табыңыздар деген мен тауып көрейін мысалы үшіншісін көрсетейін мен сіздерге үшіншісін 4 төрт бөлінген ик тең алты бөлінген 18 6 бөлінген 18. менің жағдайымда белгісіз мына ті табу керекпін ол үшін жаңағындай X сызамында мына икске ұшында тұрған 6, мына 4 пен 18. сонда мен x-ті тапқан кезде былай жазам. x тең бөлшек сызық сызамын 6 астына бөліміне мына екі үстіне көбейтіліп жазып қояды 4 көбейтілген алымына деген ғой сосын кейін 18 6 бен 6 қысқарады 6-ға бөлсе бір ді 6-ға бөлсе үш ол үш барып мына төртке көбейтіледі сонда бізде шығады 12. екі мына он екіні бірге бөлсе он екінің өзі шығатынын білесіздер сонда жауабы он болады екен осылайша біз пропорцияның белгісіз мүшесін табуды үйрендік тағы есептер келуі мүмкін мінекей балалар осыған ұқсас есептер мына жерде де сол просто бөлу қылып беріп қойған ғой напримермына бесіншісін жазып көрсетейін сіздерге бес бөлінген тоғыз тең бес бөлінген икс осы жерде д жаңағындай әдіспен табамыз x тең x ке қарама қарсы тұрған мына бес бөлшектің бөліміне мына екеуі бөлшектің алымына жазылады 15-ті бесті беске бөлсек бізде үш шығады үшті тоғызға көбейтсек жиырма жеті мінекей пропорция дегеніміз міне осы пропорцияның пропорцияның негізгі қасиеті осы балалар осыны біліп алыңыздар сосын алдағы уақытта пропорцияны құрастырып шығаратын есептер кездеседі мысалы мысалы мына жақта қандай есептер бар екен оған байланысты так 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 бұл жерде менде пока что жоқ екен ондай есеп мына жерге қараңыздаршы мына жерге мына жерге қараңыздаршы есеп деп тұрған жерге қысылмен қызылмен көрсетейін ба мына жер есеп деп тұрған қарасаңыздар былай екен қағаздың 3 ора, орамындағы ұзындығы 45 метр. Осындай түс қағаздың бізде ә, 6 орамның ұзындығы қандай? 3 орам 45 метр десе, жағымызда былай жасып қоямыз. 3 орам бізде 45 метр деп стрелкамен жасып қойсақ болады. Енді 6 орам неше метр деп бізде сұрап тұр. Сонда бізде белгісіз x болып тұр. Осылай кез келген есепте осындай пропорция құрабаламыз да, x жаңағы қатыс бойынша табамыз. x мына жаңағындай ә, былай сызамын x-тің қарама қарсы тұрған үш бөлшектің ә, бөліміне барады да алты мен қырық бес көбейтіп төбесіне жазып қоямын алтыны үшке бөлсеңдер екі екіні ә, қырық беске көбейтсеңдер тоқсан мінекей жауабын көріп тұрсыздар мына жерде тоқсан деп тұр осылайша кез келген есепті тауып аласыңдар өздерің пропорция құру арқылы шығаратын боласыздар надеюсь түсінікті айттым деп ойлаймын лайк басып комментарий жазамыз достарымызға таратамыз келесі кездескенше